Хабарымы жалғастырамыз. Алматыда Светлана Тұрмағанбетоваға қатысты дау қайта жалғасуда. Ұлы осыдан 2 жыл бұрын сот орындаушылар үйлерінен шығаруға келгенде үйін қорғаймын деп өзін өзі өртеп қайтыс болған. Алайда көп балалы ананың ақырғы қадамында баспана дауына соңғы нүкте қоймапты. Бүгін қалалық сотта екінші тараптың шағымен апелляциялық іс қаралды. Қайтыс болған адам жауапкер ретінде тартылған істің ақ қарасын Ирина Сәбетжанқызы түсініп көрді. Алматы қалалық соты судья Мусинаның төрағалығымен апелляциялық шағым қаралуда. Жауапкер Светлана Тұрғанбаева сотқа келген жоқ, келмейді. Бұл кадрлар 2012 жылдың басында жасалған. Светлана Тұрғанбаеваның ағадал маңдай термен сатып алған баспанасын қорғау үшін берген соңғы сұхбаты араға ай салып 2012 жылдың мамыр айында үйіне келген сот орындаушыларынан баспанасын қорғаймын деп ақшаштана ақырғы қадамға барды. Өз-өзін өртемек болған әйелдің денесінің 85% күйік шалып, ол күйік ішіндегі өз күйігімен қосылып, көп балалана аурухана төсегінде көз жұмды. Алайда шарасыз әйелдің ақырғы қадамы да Қоржынбаевтар отбасын баспана дауынан құтқарған жоқ. Әйелдің жылдығын беруге бір апта қалғанда сот орындаушылары марқұмның атына үйді босату қажеттігі туралы ескертпе қағазын жіберген. Одан кейін дәл осы істі қараған Алатау аудандық судьясының өзі істі болып, бұл дау біраз тыныштанған. Енді қалалық соттан хабар келіп, қарсы тараптың апелляциялық шағымы қаралуда. Өлген інімнің несі? Сажитл әйелі. Сол сатып кеткен, иә. Бұлай документ жасап, неғып, незаконды документ жасап, сатып кеткен. Бірақ бүгінгі соттың басталуынан бітуі тез болды. Өлген кісінің сотында болдық, өлген кісінің. Өйткені заң бойынша өлген кісінің ісі тоқтатылу керек. Осы бір жақ қайтыс болатын болса, іс тоқтатылу керек. Сол істі тоқтатпау үшін жаңағы құжатты алып тастаған деп біз есептейміз. Бұл кісі айтып отырған шағым Зейш Қоржынбайдың өткен сот процесінде іске тіркеген талап арызы. Онда жауапкердің қайтыс болуына байланысты істің тоқтатылуын өтінген. Судья дәл осы шағымды сот материалдарынан таппады. Үйді қайтарсын, менің әйелімнің өмірі қиылды ғой. Сонда орны толтырсын айтқанда. Сөйтіп қайтыс болған адам жауапкер ретінде тартылған апелляциялық іске бүгін соңғы нүкте қойылған жоқ. Сот материалдарында кейбір шағымның жоғалып кетуіне байланысты келесі сот процесі наурыздың 18-іне қалдырылды. Ирина Савичанқызы, Дума Сүлеймен, Финформ 31 арна, Алматыдан.